Шымкенттік балалардан Кавасаки анықталған жоқ. Бұл туралы шымкенттік дәрігерлер дабыл қағуда. Сөздерінше, көп жүйелі қабыну синдромы жоғарыда аталған ауруға ұқсайды. Жапондық оқымысты құрметіне аталған ауру кішкентайларда бұған дейінде болған. Ал қазір пайда болған синдром COVID-19 инфекциясымен тікелей байланысты екен. У большинства детей коронавирусная инфекция. Балалардың көпшілігінде коронавирустық инфекция белгілері болған жоқ. Көктемнің басында және сәуірде, мамырда Еуропа, Америка елдерінде тіркеле бастады. Италияда клиникалық белгілері бойынша ауру бар балалар Кавасаки ауруына ұқсас болды. Біз іле-шала бұларды анықтай бастадық. Көп жүйелі қабыну синдромы Шымкентте 3 баладан анықталған. Олар 7 және 2 жастағы кішкентайлар. Үлкен жастағы балақайлар 2 апта ішінде айығып кетсе, 2 жастағысы әлі де індетпен күресіп жатыр. Дәрігерлер сөзінше 10 күннен бері емделіп жатқан балақайдың беті қазір бері қарай бастаған. Алғашқы пациенттер қатарынан 2 бала болды, екеуі де 7 жаста. Кавасаки тәрізді синдромның әдеттегі клиникалық көріністерімен қабылданды. Хаттамаға сәйкес емделіп, жергілікті дәрігерлердің бақылауымен айығып үйге шығарылды. Осы уақытта бала бар, жағдайы жақсару динамикасында баланы емдеу жоспарланған. Белгілі болғандай, емделген балалардың барлығынан антидене анықталған. Яғни бүлдіршіндер симптомсыз болса да, коронавирус жұқтырып оны жеңіп шыққан. Кавасакидің көп жүйелі қабыну синдромынан тағы бір айырмашылығы, онымен 2 жастан 3 жасқа дейінгі балалар ауырады. Осы үшін қаладағы бірінші ауруханада арнайы топ ашылды. Онда инфекционист, пульмонолог, ревматолог, реаниматолог және кардиолог істейді. Көп қабыну синдромы Кавасаки ауруымен ұқсас, сондықтан оны жиі Кавасаки тәрізді синдром деп атайды. Бұл синдром қан айналым жүйесінің, жүрек қантамыр жүйесінің ауруларымен асқынуы мүмкін. Бұл аневризманың дамуы болуы мүмкін, соның салдарынан әр түрлі жүрек аурулары болады. Мысалы, балалардағы инфаркт тәрізді жағдайлар өліммен аяқталуы мүмкін. Көп жүйелі қабыну синдромы жұқпалы емес, бірақ балалар ағзасына өте қауіпті. Дәрігерлер егер баланың дене қызуы көтеріліп, денесі қышып бүрте бастаса, көп сөзбай ақылаттыларға жүгіну керектігін ескертеді.